Армардақты көрермен, ТДК-ақыр 2 телеарнасында қайырлы таң ақпаратты сазды бағдарламасы. Бүгінгі күн жақсылығы мол тосын жаналығын ала келсін. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, таңдарыңыз нұрлы болсын. Әр атқан таң жүздеріңізге қуаныш сыйласын деген ниетпен бағдарламамызды бастаймыз. Ақбаян, күні бойы сергек жүрудің құпиясы бұл көңіл күйде екен. Ендеше сіздер күліп ояныңыздар, біз сіздерге әсем ән сыйлаймыз. Әсем ән сіздер үшін. Тігіп жалға балаққа Хиппи болып клеш албар кейіп Биге бару жедік әр апта Дискоман болсақ деген ой менен Гитара мен Виктор Цой менен Абба бұны енді тыңдау шек Сесе кешке билеп Джой менен Ностальгия оу Ностальгия.
Таңғы бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Гранат, яғни анар жемісі, бұл көп жылдық жеміс ағашы. Және Орталық Азияда, Жерорта теңізі, Кавказ аймағында өсетін ежелгі жеміс болып саналады. Бұл жемістің биіктігі, яғни ағашының биіктігі 5-6 метрге дейін барады. Иә, сондай-ақ ол 80 жылға дейін немесе одан да көп өмір сүреді, және 3-4 жастан кейін өзінің жемісін береді, яғни күз айында жемісін береді, сәуір айында гүлдейді. Және де жемісін жерге түспей тұрып алады. Гранат көп жылдық жеміс ағашынан шығатын өнім саналады. Жерорта теңізі, Орталық Азия, Кавказ, Қырым аймақтарында өсетін ежелгі жеміс ағашының ұзындығы 5-6 метрге дейін өседі. 80 жылға дейін өнім беретін ағаштан жемісті жерге түспестен бұрын жинап алады. Сәуір айында гүлдеп, күзде жемісін береді. Анардың шырыны мен қабығын медицинада көптеген ауруларға қарсы қолданады. Анар шырыны қаназдылыққа қарсы жақсы ем. Оның құрамы қант, танинге, С дәруменіне бай. Анар шырыны күнде ішіп жүрсе, жүрек қан тамырларының қызметі жақсарады. Гранатта енді А, С, В витаминдер көп, қан толықтыратын қасиеті бар. Фруктың бәрінде де витамин бар, енді әр нәрсенің өзіне сай. Сонымен қатар анар шырыны әсіресе әншілер үшін өте пайдалы. Ол дауыстың таза әрі әуеннің анық шығуына көмек көрсетеді. Сондай-ақ анар суы шөлді басып дене қызуы мен артериялық қысымды да түсіреді. Тәбетті көтереді. Анар қабығын кептіріп ұнтақтап, іріңдеп кеткен жараға да қарсы қолданса, тез жазылады. Сонымен қатар бұл өнімнің бір ас қасық ұнтағына осындай көлемде бал қосып жазылмай жүрген жараға да жағуға болады. Анардың гүлін жинап кептіріп, ұнтақтап, бір шай қасықты алып, жарты литр суға салып, ауызды тамақты шайып жүрсе, баспа ауруларын кетіріп, тіс еттерін жетілдіре түседі. Құрметті телекөрермен, мінекей біз бағдарламамызды әрі қарай қонақжай студияда жалғастыратын боламыз. Бүгінгі біздің құрметті мейманымыз психолог Назым Мұхамбетқалиқызы. Қош келдіңіз. Таң көңіліңіз қалай? Өте тамаша. Ендеше бірден сұхбатымызға кірісейік. Негізі Эйнштейн психология 21-ші ғасырды психология ғасыры деп атаған екен. Тіптен болашақтың мамандығы деген екен, иә? Бұған пікіріңіз қандай? Жалпы Эйнштейн бұл психология ғылымында ең жаңа елеулі орын алатын ғалымдардың бірі деп айта кетсек болады. Жалпы психология қазіргі таңда заман талабына сай маман деп айтуымызға болады, мамандық деп. Себебі қазіргі таңда психологтың көмегіне, психолог мамандығына кейбір адамдар, яғни қызығушылықпен барып жатады, иә? Өте жаңағы қиындығы да қызығы да мол мамандық деп айтып кетуге болады. Кейбір адамдар психолог мама жаңағы психологқа келіп кейбір мәселелермен жүгініп жатады. Өзінің сол мәселелерді шешу барысында жаңағы көптеген кейде қиындықтар кездеседі. Сол адамға мен қаншалықты деңгейде өз кеңесімді бере алдым, сол адам жаңағы бір мәселеден шығуға қанша өзімнің септігімді тигіздім деген ой кейде жаңағы шыны керек мазалап жатады. Осы сұрақтар психолог мамандығында кейде қиындығын өзінің тудырып жатады. Жалпы психолог мамандығы адамның негізінен өзінің сырт келбетіне, мінез құлқына сай деп айтып жатады. Негіз әрбір адам өзінің ішкі жан дүниесіне байланысты таңдайды бұл мамандықты. Қандай адам психолог кеңесіне міндетті түрде жүгіну керек? Жалпы қазіргі таңдағы қазіргі өмір болғаннан кейін мәселесіз өмір жоқ, иә? Қандай жалпы жаңағы психологқа келіп жүгінетін адамдар ол тап осындай адам келіп жүгінеді деп айту ол бірден дөп басып айту қиын, иә? Себебі бұл жаңа психологқа әртүрлі бағытта адамдар келеді. Отбасылық проблемамен келеді, жаңағы ерлі-зайыптылар арасындағы мәселелер, мысалға балаларының арасындағы мәселе. Қазіргі таңда мысалға психологиялық ауытқушылығы бар балалар болады, солар сондай мәселемен, немесе жаңағы мәселелер өте көп жалпы психологқа келіп жүгінетін. Көбіне жаңағы біздің бағытымыз енді жастар мен жасөспірімдер арасындағы бағыт болғаннан кейін жастар мен жасөспірімдер арасында келіп жатады. Бүгінде психолог мамандығының жұмысына сын көп, неліктен деп ойлайсыз? Жаңа сөздің басында айтып өттім, өте ауыр жаңағы психолог мамандығы қиын, талапты жаңағы мүмкіндігінше көп талап ететін мамандық. Сондықтан жаңағы сында пікірде айтылады бұл жаңағы жұмыс барысында. Негізінен жаңағы кейде
бір адамға қандай да бір мәселені шешуге көмектескенің өзінен кейде бір ләззат алып жатасын шыны керек. Сол мәселені шешуге жаңа өзіңнің септігіңді, көмегіңді тегізгенің үшін өзің жұмыстан кейін барып, мысалға демалғаныңда осы адамдыға қандай да болса бір септігімді тегіздім ау деген кейде өзіңе келесі күнгі жұмысқа бір күш-жігерін жиып келіп жатасын шыны керек. Енді сізге қаншалықты адамдар жиі көмек сұрап келеді? Жалпы психологтың кеңесіне жиі жүгініп тұру керек пе адам баласы? Жалпы психологқа тек қана мәселемен бару ол маңызды емес, ол қандай да бір проблемамен келу керек емес, жай ғана психологтың бір әңгімелесіп сырласуға да келуге болады. Тек қана мәселемен келу емес бұл психологқа, сырыңды айтуға, өзгеге айта алмай жүрген сырыңды сол кісіге. Себебі психолог бұл мамандығы тыңдап отқан адам, келген адамды ешқайда бұл сырыңды ешкімге айтпайтын, өзінің ішінде сіз бен біз болып сақтайтын адам. Оны ешкімге ары қарай жасыр жаймайды, барлығы да сол екі ортада болған жаңағы сырласу, сол пікір сол жерде қалады. Яғни сондықтан маған өзімнің жұмысымда маған келіп жүгінетін жаңағы жастар да, жасөспірімдер де, егде жастағы адамдар да жалпы кездеседі. Психолог адам ойын оқи ма? Жалпы кейбір адамдардың түсінігі бойынша айтып жатады, я, мен қандаймын бірден айтып берші деп, мысалға айтып кейде келіп адамдар болып жатады. Бірақ оны бірден сен тап осындайсың деп айтып беру бұл мүмкін емес. Осылай сырласу барысында, жаңағы әңгіме барысында, сұхбат барысында адамды жаңағы бірден бір жаңа таныстықтан басталады. Бәрі тереңірек білудің нәтижесінде барып, осындай деп айтып, жаңағы түкітерін айтып, бір қорытынды шығаруға болады жалпы. Қазіргі таңда балалар арасында ашушаңдық басым секілді. Осы дертпен қалай күрескен жөн? Ашушаңдық енді балалар арасында қазір шыны керек кішкентай жаңағы сәбилердің арасында да бар, иә. Қарапайым бір нәрсеге бермей жатсаң, өзінің агрессивті қылығын көрсетіп атады, иә. Бұның енді жеңудің жолы ол бала әрдайым әр нәрсеге қызығушылықпен қарайды, кейін алданып кетеді, иә. Басқа бір ойын басқа бір жерге бұрып жіберсең, өзі жаңа алаңдап кете барады. Сондықтан жаңағы ата-ана әрдайым баланы қызығушылықпен жаңа баулай алу керек өзіне. Қандай да бір нәрсені, бір істі тапсырса, соны ары қарай жауапкершілікпен тиянақты орындауға талпындыру керек. Немесе жаңағы өзінің бір қызығушылығын оятатын нәрсемен айналыстыру керек ата-ана. Жалпы сонда ғана баланың жаңағы ашушаңдығын бойынан азда болса сейілдіруге болады. Ол ертең қазіргі таңнан басталған ашушаңдық ертең өсе бара басқа бір үлкен күрделі мәселеге ұласуы мүмкін. Сондықтан әрбір нәрсенің бағытын бағдарын білсе алдын алуға болады. Сонымен қатар балалар арасында токсикомания да қазір көп дейді. Бұнымен қалай күресуге болады? Жалпы токсикомания бұл зиянды әдеттерге жатады, иә. Білеміз, бұл жаңа шылымқорлық, ішімдік ішу бағытындағы бір денсаулыққа зиян келтіретін зардаптардың бірі токсикомания. Жалпы айтқанда клей іскеу, иә. Қазіргі таңда бұл мәселемен де менің өз жұмысымда жүгініп келген жаңағы жасөспірімдер болды. Әсіресе мектеп жасында деп айтпай ақ қояйын, колледж оқуында, колледжде оқып жатқан студенттер, жаңағы ата-анасымен келгендер болды осы мәселе. Негізінен жаңағы токсикомания бұл бір сәт ләззат алу, иә, яғни клейді иіскеп ары қарай жаңағы көз алдыңда барлығы жаңағы елестеп, неше түрлі елестер келеді. Бұл негізінен бара-бара бұл мәселе жаңа ауруға айналып кетуі мүмкін. Негізі бұл мәселемен жалпы келгенде бұл сұрақ бойынша негізінен жаңа кеңес алуға келгенмен кейін біз бұл жасөспірімдерді арнайы орталық, жаңағы наркология орталығына жіберіп, сол мамандардың, дәрігерлердің кеңес беруімен емдейміз жалпы. Енді көп жағдайда көктем мезгілінде күйзеліс алған адамдарға қандай кеңес айтасыз? Көктем мезгілі жалпы жаңағы адам баласының негізінен күйзеліске түсетін психологтардың пайымдауынша 2 жыл мезгілін көрсетеді. Бұл жаңа күз және көктем айы деп. Себебі күз айы бұл енді жалпы табиғаттың өзінің бір ауа райының құбылмалы болуына байланысты, көктемде жаңа түрлі психологиялық жаңағы
күйзеліске шырау, депрессия қылықтар, немесе суицидтік мәселелер өте көп жатады. Ал көктемде, негізінен көктем бұл адам жаймашуақ бір мезгілдердің бірі болғаннан кейін, қазіргі таңда бозбала мен бойжеткен арасында негізінен махаббат мәселесі, қазіргі мысалға психологиялық тұрғыдан алғанда. Кейде осы мәселені жаңағы қырсырын білмей, шешімін таппай, кейде жасөспірімдер, жаңағы бойжеткендер, бозбалалар қателесіп жатады. Жауапсыз махаббат дейміз, соның салдарынан психологиялық ауытқушылыққа ұшырап, өз-өздеріне немесе қол жұмсап жатады осындай мәселелер. Негізінен жаңағы күйзеліс бұл психологиялық ауру, жалпы айтқанда, бұдан шығу жолы таза ауада серуендеу, жаңа қалыпты бір жағдайда жақсы әуенді музыкалар тыңдау, сонымен бірге қарапайым ванны жағынан қабылдау, бұл күйзелістен арылуға бірден бір себеп. Екіншіден себеп, жаңа достарыңмен, атаңмен, бауырларыңмен сырласу, солардың жаңағы махаббатына бөлену, осы жолдан шығудың бірден бір себебі болып табылады. Жалпы өзіңіз адамсыз, көңіл күйіңізді қаншалықты білдіре аласыз? Адам болғаннан кейін, енді өзіміздің де басымызда бір мәселелер болып жатады, ол да кейде адамның өзіне жаңағы көңіл күйіне әсер етіп жатады. Жалпы енді сол мамандықты таңдағаннан кейін, саған келіп жаңағы мәселесімен жүгінген адамның жаңағы мәселесін тыңдау барысында сол адамға қандай да бір көмек беру мәселесінде өзіңнің жаңағы жайсыз көңіл күйіңді ұмытуға тырысасың шын керек. Себебі саған келген адам өзінің бір басындағы бір проблемасымен келді. Егер де сен ол жерде көңілсіз болып отырсаң, ол адамның жаңағы көңіліне одан сайын жаңа ауыртпаушылық түсіруі мүмкін. Сондықтан жаңа бұл мәселеден арылып, адам жаңағы өзі бір таңнан келгеннен кейін жұмысына, мен осы жұмысқа, яғни баршаңызға да сәттілік, жаңағы мен бұл жұмысымды өзіме ұнайды, бұл маманды жұмысым, мен барлық мәселелерді шеше аламын, шешімін таппайтын мәселе жоқ деген сияқты көңіл күймен бастаса, бұның барлығында шешуге болады. Енді жаңағыдай қиын мәселелер сіздің көңіл күйіңізге әсер етпей ме? Үйде болғанда ойлап жаңағы? Жалпы соның барлығынан енді жұмысқа келгеннен кейін арылуға тырысам. Өзіне сенімсіз адамдарға сенімділікті қалай нығайтуға болады? Жаңа айтып өттім, адам өзіне сенімді болу үшін әрбір нәрсені адам бір нақты мақсат қойып, талап қойып өзі орындаймын десе, соған жаңа табандылықпен жетуге болады. Сенімділік әрбір адамның бойында бар қасиет. Сондықтан сенімді болу әрбір нәрсеге жауапкершілікпен қарап, сол нәрсені тиянақты істеуге, жаңа саған біреу сенім білдіріп тапсырғаннан кейін соны ары қарай орындау жаңа әрбір адамның өзінің қолында сенімділік. Назым ханым, көрермендерімізге таңғы тілек болса сізден. Рахмет, баршаңызға да жаңағы сәтті көңіл күй, жұмыстарыңызға, еңбектеріңізге сәттілік тілейміз. Көңілдеріңіз әрдайым жарқын болсын. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Еңбегіңіз өнімді болсын. Тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу, энергия үнемдегі және таза экологиялық өнім өндіру мемлекетіміздің алға қойған басты мақсаттарының бірі. Және бұл орайда энергия тиімділігін арттыру үшін жаңа заңдар да қабылдануда. Ақпаян, мәселен, жаңа экологиялық кодекс бойынша елімізде үстіміздегі жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, қатты қалдықтарды бөлек-бөлек жинап, қайта өңдеп, жаңа өнім шығару қабылданған болатын. Ендеше, құрметті көрермен, мысалға, пластикалық бұйымдарды қайта өңдеп, екінші өмір сыйлауға болатынын білесіз бе? Қазіргі таңда полимер дүние жүзінде ең көп тараған пластик өнімі болып саналады. Ол төменгі температура мен қышқылды ортаға төзімді болып келеді. Біз пластикалық бұйымдарды күнделікті өмірде кеңінен қолданамыз, бірақ оны пайдаланып болған соң қайта өңдеу туралы ойдан бұрын қайта лақтыру туралы ойымыз жүріп келеді. Мәселен, осындай тұрмыстық қалдықтардан көптеген пайдалы дүниелерді жасап шығаруға болатынын білеміз бе? Мәселен, 10 тонна қалдық өнімнен бір күнде 5 тонна таза өнім алуға болады. Алдымен полиэтиленді пакеттер бөлек жинақталып, ұсақталып туралады. Кейін олар тазаланып жуылады. Шикізаттың тазалыға қайта пайда болатын бұйымның сапасына жауапты.
кейін тазартылған шикізат центрифугаға түседі. Бұл аппаратта шаң тозаңы қағылып, әбден кептіріледі. Құрғақ бөлшектер тасымалдаушы арқылы агломерацияға түседі. Бұл кезеңде температура 300 градусқа дейін көтеріліп, балқытылады. Әрі қарай экструдерге түсіп, термиялық өңдеуден өтеді. Бұдан фильтрде бірнеше рет тазаланады. Онда 5-10 мәрте қайта сүзіліп, бастапқы қалыпқа қайта келеді. Бұдан соң шикізат арнайы пышақтармен кесіліп, жинақтаушы бункерлерге жіберіледі. Яғни пластикалық түйіршіктер таза қаптамаға оралады. Бұл шикізаттан әрі қарай контейнерлер мен тұрмысқа қажетті ыдыстар, тағы басқа бұйымдар дайындалады. Осы пластикалық қалдықтар экологияға аса қауіпті, залал келтіретіні себепті еліміздің түкпір-түкпірінде өндіріс орындары салынуда. Сол себепті тұрмыстық қалдықтарды тастаған кезде арнайы орындарға лақтыру қажет. Кеңсе тауарлар бұл хат-хабарлар мен қажетті кеңселік құжаттарға арналған өнімдер. Және де кеңсе құжаттары соңғы кезде этикеттің маңызды бір бөлігіне айналды. Ендеше арнайы пайдалы кеңесіміз өздеріңіз үшін, кеңесіміз кәденізге жарасын. Пластикалық түрлі ыдыстарды қоқысқа тастауға асықпаңыз. Өйткені одан қызықты әрі пайдалы нәрсе жасауға болады. Жыл өткен сайын ел экономикасында түрлі өзгерістер орын алып, шикізат өндіру көлемі ұлғайып келеді. Қазақ жерінде шығарылған кеңсе тауарлары да осының айғағы бола алады. Бүгінгі таңда отандық кеңсе тауарларын шығаратын компания шетелдік бірқатар кәсіпорындармен серіктестік орнатып, бірлесе табанды жұмыс жасап келеді. Соның бірі Америка Құрама Штаттарының қағазы саналатын A4H форматындағы сатылымға енгізілген қағаздар мен қаптамалар 5 жылдан бері өз елімізде өндіріліп келеді. Сонымен қатар елімізде 8 жылдан бері пластиктік кеңсе тауарлары бұлғары портфельдер, сөмкелер, файлдар мен планшеттер тағда басқа қажетті құралдарды шығарып, қазақстандық кеңсе қызметкерлерінің жұмысы жеңілдеуде. Басты тауарлар күнделік дәптер, альбомдар, сызба папкалары, блокноттар, телефон кітаптары, анкеталар, сурет салу кітаптары, есеп кітабы тағда басқа. Жалпы алғанда 2000-нан аса тауар тұтынушы игілігіне елімізде өндіріледі. Қазіргі заман компьютерге қолайлы байланған уақыт. Себебі жұмыста қажеттіліктің басым көпшілігі осы құрылғысыз іске асырылмайды. Десек те кеңсе тауарлары ақпаратты өңдеумен жеткізуде маңызды мәнге ие. Бизнес орталықтарында мектеп оқушылары мен ұстаздарға, журналистерге, яғни көптеген мамандық иелері кеңсе тауарларына жүгінбей жұмыстары бітпейді. Осы орайда сапасы мен талғамы жоғары отандық өнімге тұтынушылар тарапынан сұраныс көбеюде. Ақбаян, мынадай бір қызықты мәлімет. Астрологиялық болжау кестелері қазіргі таңда адамдарға ғана емес, түгел бір ұлтқа, ұйымдарға немесе үй жануарларына да арнайы жасалына бастаған. Есбол, астрология мен астрономияның жолдары қай жерден екіге ажырағанын білмес бұрын алдымен жұлдыз жорамалға көз жүгіртейік. Тоқты, сіз қаласаңыз да, қаламасаңыз да басыңызға бүгін тәжге елет, үкім шығаруға дайын болыңыз. Тұрпақ, сізде тек екі нұсқа бар, өткеніңізге өкініп жылау немесе басыңызды тік ұстап, алған нық сеніммен жүру. Бақытты күндер тек алда. Егіздер, бәріне де бірдей жағу мүмкін емес. Бұл өмір заңы. Сол себепті егіздер, ешкімге алаңдамай, өз дегеніңізбен өмір сүре беріңіз. Шаян, кішкене саусақ ұшымен қимылдап жіберсеңіз, сіз қалағаныңыз алақаныңызға өзақ келіп түседі. Сабырлық. Арыстан, тағдырға қарсыласпаңыз, ол сізге не қажет екенін жақсы білет. Қазір бәрі сіз қалағандай болмас, бірақ сіз бұл болып жатқан жағдайдан керемет нәтиже аласыз. Бекеш, асығыс шешім қабылдамаңыз, кейде кішкене өзіңіздің қымбат адам екеніңізді еске салып тұру керек. Таразы, таразыларда тек ақ жолақты өмір, тек мұны ешкімге айтпаңыз, басқаларының қызғанышын оятпау үшін. Саршаян, бүгін өзіңіздің қасыңызда жүрген достарыңыздың ақ қарасына көзіңіз жетеді. Сіз саршаянсыз, жаныңызда тек жақсы адамдар жүруге лайықты. Мерген, сіздің көптен күткен нәрсеңіз болмайды, бірақ одан да зор жақсылық болғалы тұр. Тауешкі, достарыңызбен қарым-қатынаста абай болыңыз, асығыс шешім қабылдаудан сақ болыңыз, келешек жоспарларыңызға көбірек мән беріңіз. Суғиғыш, жұлдызыңыз қорқыныш пен күдікті артқа тастап, жеке өміріңізге өзгеріс енгізу керектігін айтады. Ең бастысы рухани байлықты қалпына келтіру. Балықтар, махаббат жағдайына көп көңіл бөліңіз, себебі сезімталдығыңызды аңғарып, шын сүйе білетін жан сізге әлі кезікпеді. Құрметті телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Алтын күннің шапағатын, атар таңның арайлысын тілейміз. Қадірменді көрермен, біздің бағдарламаның барлық санын ТДК 42 арнасының ресми сайтынан тамашалай аласыздар. Амандықта жүздескенше, күн бақ береке әкелсін.